Биыл Қостанай облысында 184 мың гектардан астам жер мемлекет меншігіне қайтарылды. Оның басым бөлігі жайылым. Ел президентінің тапсырмасы бойынша игерусіз жатқан алқаптарда қайтарып алу жұмыстары өңірдің оңтүстік аудандарында қызу жүріп жатыр. Осыған байланысты туындаған дау-дамай да аз емес. Бірі жерді негізсіз тартып алды десе, енді бірі дұрыс бөлінбеді деп наразы. Амангелді ауданының Үрпек ауылдық округі жер көлемі жағынан елдегі ең ірісі. Бір шеті Жезқазғанмен шектесетін жазық даланың жалпы аумағы 900 мың гектардан асады. Осынау ұлан-ғайыр атыраптың әр пішпағының иесі бар дейді мұндағылар. Біздің округ бойынша менің білуімше бос жерлер жоқ. Өйткені жер сұрап қалған жағдайда барлық жердің егелері бар. Ертеректе алып алып кейбіреулер бар, әлі игерілмей жатқан жерлері бар. Бос жатқан жерлерді қайтару деген мәселе. Бұл негізі құптарлық. Игерілмей жатқан жерлерді неге істеймін деген адамға бермеске. Бұл аудандағы шаруалар негізінен ата кәсіппен айналысады. Әр қайсысының кемінде 100-дің үстінде ірілі ұсақты малы бар. Мысалы, 10 жылдан астам төрт түлік өсіріп келе жатқан ағайынды Мырзағали мен Мұрат Тұрмағанбетовтер 300-ден астам ірі қара, 130-ға жуық жылқы ұстайды. 2 жыл бұрын 400 гектар жер алып, мал азықтық дақыл екпек ойлары болған, бірақ кейін берілген жерді қайтадан алып қойған. Малдың жем шөбін жаңа тамағын қыстық азығын дайындаймыз деген мақсат алынған жер. Енді соған жаңа бірінші жылы техникаларымызды дайындадық, жаңа жер жыртатын соқамызды, селкімізді бәрін алып қойғанда әлі сені игеруге жағдайың келмейді. Уақытында игерген жоқсың деп жерімізді қайтарып алды. Ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді пайдаланудың өзіндік заңды талаптары бар дейді жауапты сала өкілдері. Мысалы, берілген жайылымдық жерде мал саны тиісті көлемнің жартысына жетпесе, онда жер дұрыс пайдаланылып жатқан жоқ деп саналады. Сондай-ақ жыл сайын шабындық шабылып, егістік алқап өңделіп, игерілуі қажет. Талапты орындамаған біраз шаруа жерлерінен айырылған. Ағымдағы жылы Амангелді ауданында 13500 гектар жер учаскелері мәжбүрлі түрде мемлекет меншігіне қайтарылып, Амангелді оның арнайы жер қорына енгізілді. 7 шаруа қожалығынан және 1 жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен. Ал жалпы 30 мың гектарды қазір құрап тұр биылғы жылы. Қалғандары сөндіру жұмыстарынан кейін өз арызы негізінде мемлекет меншігіне қайтарылды. Қайтарылған жерлер конкурс арқылы 49 жылға жалға беріледі. Бірақ ол үшін жерді игеремін деген ниетімен қоса мүмкіндігі болуы шарт. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, 24 кезет.